кеңес үкіметін орнатуға атсалысқан қазақ. Тоқаш Бокин 1890 жылы 25 сәуірде Верный уезіндегі Мойынқұм болысының Қарасу ауылында көшпелі кедей отбасында дүниеге келді. Кейбір деректерде туған күні 7 мамыр деп те көрсетіледі. Бала кезінен әкесіне көмектесіп, байдың малын бағып, теперіш көрген. Тоқаш 1898 жылы Верный ерлер гимназиясындағы даярлық бөліміне оқуға түседі. Гимназияға қоғам қайраткері Барлыбек Сыртанов оқуға түсірген. Ол мұнда 8 жыл білім алады. 1906-1914 жылдары Верный уезінің сот органдары мен қоныс аудару басқармасында аудармашы қызметін атқарды. 1913 жылы Верныйда 42 бет 1802 сөзден тұратын қазақ-орыс сөздігін шығарды. 1914-1916 жылдары Санкт-Петербург қаласында сот палатасында жұмыс істеді. Осы кезеңде ол патша үкіметіне қарсы түрлі саяси ұйымдардың бағдарламаларымен танысады. 1916 жылы Жетісудағы ұлт азаттық қозғалысының белсенді қатысушысы болды. Содан кейін 1916 жылы 14 тамызда тұтқындалып, патша билігі құлағаннан кейін босатылды. Тоқаш Бокиннің ықпалымен Самсыдан басталған 1916 жылғы көтерілістің өрті Жетісу өңірін тез шарпыды. Оған 102 болыс ел, яғни 60 болыс қазақ, ұйғыр, дүнген және 42 болыс қырғыз қатысты. Осы кезде Тоқаштың ұсынысымен телеграф сымы үзілді. Салдарынан Қордайға дейінгі бүкіл байланыс сақымдалған. Бостандыққа шыққаннан кейін 1917 жылы большевиктер басқарған саяси күштермен жақындасып, Жетісу облысында кеңес өкіметін орнатуға әрекет етеді. 1918 жылғы 7 наурыздан бастап облыстық халық комиссарлары алқасының мүшесі қызметіне тағайындалады. 1918 жылғы 9 наурыздан бастап Жетісу облыстық азық-түлік басқармасының комиссары, Алаш партиясының контрреволюциялық қызметін тергеу жөніндегі арнайы комиссияны басқарып, партияны тарату туралы шешім қабылдады. Большевикті өкіметтің жергілікті жүйесін құру ісіне қатысып, әскери бөлімдерін жасақтап, оларды 1918 жылдың көктем және жаз айларында азық түлікпен қамтамасыз етуге күш жұмсады. Тоқаш Бокинді 1918 жылдың 19 қыркүйегінде аяусыз өлтіреді. 40 жылдан соң 1928 жылы Зейн Шашкиннің Тоқаш Бокин романы жарық көрді. Бүгінде Алматы, Түркістан қалаларында көше, Іле ауданындағы ауыл Тоқаш Бокиннің есімімен аталған. 1967 жылы оның құрметіне Алматыда ескерткіш орнатылды.